5-ші маусым күні өтетін референдумның маңызы ерекше. Себебі ата заңымыздың 3-тен 1 бөлігіне түзетулер енгізілмек. Осыған байланысты түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жүрген топ белсенді өмір орталығында болып, орталықтың жұмысымен танысты. Аталған шараға қала әкімінің бірінші орынбасары Шыңғыс Мұхан арнайы қатысты. Шымкентте 83 мың зейнеткер бар, оның 500-ге жуығы осы белсенді ұзақ өмір орталығына келеді. Қазіргі таңда 300 зейнеткер кезекте тұр. Мұнда орталық қызметкерлері 27 қызмет түрін көрсетеді. Ондағы басты мақсат зейнет жасындағы азаматтарға 4 сағатқа дейін және өзіне қызмет көрсетуге мүмкіндік жоқ жалғызбасты қарттарға 8 сағатқа дейін қызмет көрсетеді. Бұл кәдімгі біздің мына неде кірген кезден көрсетілу тұр бәрі дәрігерлік қабылдаудан басталып, йога, емдік дене шынықтыру, хореография, еңбек терапиясы, музыка терапиясы, физкабинет, массаж, тағы да басқа қызмет түрлерін көрсетеді. Кездесу кезінде Республикалық ардагерлер үйінің төрағасы референдумның маңыздылығына тоқталды. Ол жерде саяси шараның көпшілік үшін тиімді екенін сөз етті. Себебі осы референдум арқылы еліміздегі ата заңға өзгеріс енгізіледі. Көп мәселе президенттік басқарудан парламенттік басқаруға беріледі деп күтілуде. Сонымен қатар кезектен тыс 9-шы съез өткен ел президенті Қасым-Жомарт Кемелұлын қабылдауында болғанын айта кетті. Онда органдарға тиісті тапсырма беретін және ардагерлерді қай уақытта да көмек беріп қолдайтын атап айтты. Белсенді ұзақ өмір орталығы екі жерде орналасқан екен, екі бөлек түгел аралап шықтық. Мынау қазіргі мына көріп отырған барлық іштің бәрін түгел аралап шықтық. Бұл тікелей қазіргі заманның талабына сай санаторий деп айтуға болады. Барлық жағдай қарастырылған. Денсаулық сақтау үшін медициналық құралдардың бәрімен жабдықталған, дәрігерлер бар, спорт кешендері бар, шахмат ойнайтын жері бар, библиотекасы өте тамаша ұйымдастырылған. Басқа да осы жерде үлкен адамдар үшін бірімен бірі кездесіп, әңгімелесіп, демалып, емделіп кететін жері тамаша жер екен. Сондықтан біз сондай ризамыз, осындай орталықтың болғанына басқа аймақтардың барлығына үлгі көріп көрсетіп жүретін боламыз. Айтып өтейік, 5-ші маусымда өтетін референдумға байланысты бүгінде халық арасында түсіндірме жұмысы кеңінен насихатталуда. Ол жөнінде парламент мәжілісінің депутаттары сонымен қатар республикалық қоғамдық штаб мүшелері жер-жерлерде халықпен кездесу ұйымдастырып түсіндірме жұмысын жүргізуде. Дәрібек Оңласын, Нұркен Жалбиев, Лола Розметова, жаңалықтар.